депутаттық сауалымыз премьер-министр Олжас Бектеновке. Бүгінгі сауалдың негізі Жетібай, Шетпе, Майқайың, Сатпаев, Хромтау, Үргел және өңірлерді басқа да кенттердің айналасындағы карьерлердің экологиялық және техногендік проблемаларын көтеріп жүрген тұрғындардың жан айқайы. Елімізде жалпы жұмыс жасап тұрған карьерлердің саны 4784, жұмыс жасамай тұрғаны 1371, рекультивациядан өткендері 610, ал рекультивация жүргізілмеген карьерлер 694. Енді карьерлердің проблемаларына тоқталсақ. Бірінші, елді мекендердің айналасын дамытуды айтпағанда жер бедері эрозияға ұшырап, карьерлерден тараған шаң топырақ ауыл шаруашылығына зиян келтіріп отыр. Жалпы елімізде карьерлердің территориясы 224 мың шаршы километрді құрайды. Бұл Францияның тең жартысы территориясына пара-пара аумақ. Екінші, елімізде карьерлерде техникалық қауіпсіздік шаралары тіпті сақталмай отыр. Мысалы, 2018 жылы Алтынтау, Көкшетау және 2021 жылы Қостанай облысында Качарский карьерлерінде массивтің опыруы салдарынан 2 адам қаза тапты. Шахтинск қаласының маңында карьердің кесірінен облыстық маңызы бар жол бұзылған және әлі күнге дейін жөнделмеген. Үшінші, көптеген кәсіпорындар пайданы тауып, карьерлерді ашық-шашық күйінде тастап, рекультивация жұмыстарын мемлекеттің мойнына іліп кеткен. Оған дәлел Маңғыстаудағы Жетібай кентінің айналасындағы лутас карьерлері. Сонда заңмен қаралған рекультивация жасау үшін қаржы жинақтайтын тарату қорында қаржы неге кезінде жинақталмады? Тиісті мемлекеттік органдар бұл мәселе неге қадағаламаған? Оған қоса кеңес одағынан қалған карьерлерді рекультивациялау әлі күнге дейін толық шешімін таппай отыр. Төртінші, карьерлердің тастарын мөлшерден тыс тиеген ауыр көліктер асфальт жолдарға залал келтіріп отыр. Бюджеттің миллиардтан қаржысына салынған жап-жаңа жолдар мерзімінен бұрын істен шығуда. Көлік инспекциясы неге оларды тәртіпке салмайды? Бесінші, Маңғыстау облысындағы Шетпе кентінің жанында орналасқан 30-ға жуық қиыршықта шығаратын карьерлер Қаратауда үлкен қуатпен жаруда. Соның салдарынан ойда кенттің үстін бірнеше жыл шаң басуда, үйлердің қабырғалары жарылған, бұрынғы бұлақтардың көзі жабылған. Бұл мәселе халық арасында наразылық тудыруда. Президент осы мәселені реттеңдеп 2022 жылы тапсырма берген, бірақ нәтиже жоқ. Сонда жергілікті кәсіпкерлерге управа жоқ па? Әлде жергілікті құзырлы және құқық қорғау органдары оларды қорғаштап әдей көрмей отыр ма? Жоғарыда айтылған проблемалардың себебі қайдан туындады? 2017 жылы жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы кодекске өзгерістер еніп, кеңінен таралған кендік емес қатты қазба байлықтарды игеруге қатысты құзыреттер жергілікті атқарушы билікке берілді. Соның салдарынан қазір өңірде әкімшілік құқық бұзушылық туралы істерді қарауға не өкілеттік, не маман жоқ. Яғни жер қойнауын игерушілердің беретін есептері мен мәліметтерін сенімділеу күмәнді. Сондай-ақ минералдық шикізат базасының жай-күйі мемлекеттік есепке алудың шынайылығы үлкен сұрақ тудырып отыр. Есеп дұрыс болмаса басқару тиімсіз. Әркім ойына келген жасап жатыр. 2017 жылғы тиімсіз шешімдер мен заңға өзгерістер жер қойнауын пайдаланушыларға деген мемлекет тарапынан бақылау дәлсіретті. Кезінде мемлекеттік бақылау геология комитетінің өңіраралық геология басқармаларына жүктелген болатын. Тіпті заңнамаларға өзгерістер еніп, ерекше қорғалатын табиғи аумақтардан қатты қазба байлықтарды барлауға 60-тан астам рұқсат берілген. Бізге таза экожүйе маңызды ма, әлде олигархтарды байыту маңызды ма? Сонымен қатар сол кезде кодекске енген өзгерістер геология комитетінің құзыретін шектеп тастаған. Мысалы, зерттеу және жою актілерін қабылдау жөнінде комиссия құрамына өңіраралық департаменттердің қызметкерлері кіргізілмейді. Тау-кен жұмыстары жоспарын бекіту өкілеттілігі алынған. Жоспарда жер қойнауын пайдаланушы өз әзірлейді және өз бекітеді. Яғни жер қойнауын игерудің әдістері мен технологиялық шешімдер мемлекет назарын тыс қалып отыр. Қазақстанның кең даласын одан әрі шұрық тесікке айналдырмас үшін үкімет келесі шараларды тез арада қолға алуы тиіс. Бірінші, геология комитетінің өңіраралық департаменттеріне жер қойнауын пайдалану жөніндегі операцияларды мемлекет тарапынан бақылау құзыреті қайта берілсін. Сонымен қатар пайдалы қазбаларды барлау және өндіру кезінде жер қойнауын ұтымды және кешенді пайдаланудың бірыңғай ережелері жасақталсын. Екінші, ерекше қорғалатын аумақтарда барлауға берілген рұқсаттарға қатысты нақты шешімдер қабылдансын. Үшінші, карьерлер рекультивациясының жол картасы жасақталсын. Кен игерушілерді тарату қорына қаржы аударылуы тексеріліп, рекультивация жұмыстары қатаң бақылауға алынсын. Иесіз карьерлерге қатысты жүйелі шешімдер қабылдансын. Төртінші, карьерлерде таза технологиялар мен әдістер енгізілсін. Маңғыстау облысындағы Шетпе кентінің айналасында карьерлерде жаңа әдістер енгізілге дейін жарылыстар тоқтатылсын, немесе карьерлер алысқа көшірілсін. Талаптарды орындамаған жер қойнауын пайдаланушының операциясы заңды аясында тоқтатылсын. Елді мекен шетінен кемі 100 км радиусте жаңа карьерлерді ашу тоқтатылсын. Құрметпен Аманат фракциясының мүшелері Жаңбыршин, Мұсабаев, Бисембаев, Қалқы, Панамарев, Сатыбалдин, Искендер, Жайымбетов, ЖЗТП фракциясының мүшесі Сағындықова.